Бүгін халықаралық театр күні. Шығармашыл жандар үшін айтулы мереке біздің өңірдегі өнер ошағында да аталып өтті. Айталық жастар ардагер әртістерді шақырып құрмет көрсетті. Сондай-ақ бал тілді бүлдіршіндерге арнап алтын кіл спектаклі сахналанды. Жарты ғасырлық тарихы бар өнер ошағынан талай талантты тұлғалар түлеп ұшты десек қателеспейтін сияқтымыз. Өйткені қазақ өнерінің классиктерінің бір қатары осына облыстық театрдың түлектері. Ал өнер ордасының ардагер әртістері 1957 жылы ашылып алғашқы спектаклімізді сахналағандақ жұрттың жүрегіне жол табалдық деп еске алады. Әрине сол сәттен бері бұл киелі ордада қаншама қойылым қойылып патша көңіл көрерменнің ыстық ықыласына бөленді десеңші. Первым спектаклем мы открыли, это был спектакль «Шторм». Біздің театрдың шымылдығы Билл Белоцерковскийдің «Дауыл» спектаклімен ашылды. Әрине осы 50 жылдың ішінде біз көптеген халықаралық фестивальдерге қатыстық. Талай жүлделі орындардан көрінік. Әріптестеріміз мемлекеттік сыйлықтың лауреаты атанды. Халық әртістері де бар. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткерлері қаншама. Әр жылдары облыстық драма театрдың сахнасында жауынгердің анасы Қыз Жібек, Еңліккебек, Абай, Белгісіз, Батыр, Әпке сынды спектакльдер қойылды. Ал бүгін ұйымшыл ұжым арнайы бүлдіршіндер үшін алтын кілт қойылымын сахналап жатыр. Айтуларынша бұл игі шара ендігі дәстүрге айналып үлгерген. Сондықтан жылдағы әдетпен балаларға базарлық жасап отыр екен. Әртіс как кішкентай бала сияқты болу керек. Егер жан дүниесі таза болса, ол сахнада қандай роль болсын, қиындық болсын, комедия болсын, трагедия болсын, соның бәрін шығарады деп үміттемін. Мереке қарсаңында театрдың ұйымшыл ұжымы ардагер әртістерді шақырып арнайы құрмет көрсетті. Мерекелік сыйлықтарын табыстады. Ал ілкі буын өкілдері өнерлі өрендерге баталарын беріп, ақжарма тілектерін айтты. Поздравляю всех с праздником. Барлық әріптестерімді өнер адамдарын халықаралық театр күнімен құттықтаймын. Барлықтарына шын жүректен шығармашылық табыс тілеймін. Киелі сахнада кіл мықты рөлдерді сомдап, көрермендердің ыстық ықыласына бөлене берсін. Жарты ғасыр жамбылдық жұртшылықты жаңашыл қойылымдарымен қуантып келе жатқан өнер шаңырағының биылғы жылға да жоспарлары жетерлік. Жалпы жамбыласын бойындағы ізгілікті өнер адамына деген құрметімен өлшуге болатын сияқты, өйткені тұмау өнер арқашан адалдыққа, адамдыққа шақырады. Ал театрдың негізі де сонда. Күйкі тіршіліктің күйбеңі күйзелткенде осынау өнер ордасына келіп бір сәт спектакль тамашаласаңыз, жаныңыз жадырап қалады рас. Ендеше ардақты көрермен бүгінгі халықаралық театр күні құтты болсын. Нұрболат Жолдасбек, Нұрлан Оспаналы, Чет-Чет Ньюс.